векторлар берілген c векторын а және б векторлар арқылы жіктеңіз дейді мына есеп өте сондай бір жақсы есеп жақсы құрастырылған енді шығарудың бірнеше әдісі бар бір жолы бар жауаптарын тексеруге болады c ның орнына мына c ның кординатасын әкеліп қоямыз мына варианттарға b мен аның орнына а мен b ның координаталарын әкеліп қоямыз сөйтіп не істейміз оны шығарамыз бірақ бізге ол жауаптарын тексеру қиын болайын деп тұр не үшін өйткені мына жауап сандарына қараңыздаршы көрдіңіздер ма қандай сандар екенін ыңғайсыз өте ыңғайсыз сандар тұр сондықтан бұл есепті шығара салған оңайырақ болады дұрысырақ болады яғни біз не істейміз қараңыздар мен c векторын а ә және b векторлар арқылы жіктеу үшін қараңыздар мен былай жазамын c вектор тең болады қандай да бір м деген санды а векторына көбейтемін n деген санды б векторына көбейтіп мен осы екі вектор арқылы жіктеп алғым келіп жатыр енді маған m мен ді табу керек болып тұр ғой сонда көрдіңіздер ма Инеси ме, ц векторы дегеніміз координатасын жазақ. Ол 10-нан 5. 10-да 5. Тен болар, дейді. М көбейтілген А векторы 5 де 8. Б векторы, Н көбейтілген Б векторы 2-де 4. Енді не істейміз? Қараңыздар. Енді бізде координаталар векторды санға көйткен кезде білесілері не болатын? Сол вектордың координаталар да сол санға көйткен кезде. Яны 5N, 5M, 8M, қосу, 2n 4n болады. Енді векторды векторға қосқан кезде не болады? Олардың сәйкес координаталарды несі деген? Қосылады деген. Яғни 5m мен 2n қосылады. Бұл жерде 8m мен кім қосылады? 4n қосылады. Мінекей. Демек, бұл жерде не деген сөз? Мынаның x мен мынаның x-і сәйкесінше тең болу керек. Мына y, мына y-ге сәйкесінше тең болу керек деген Екі теңдеу пайда болады. Сонымен, э, ә, 5m 2n деген x, мына x мына 10-ға тең болу керек. Ал 8m 4n деген ә, y, мына 5-ке тең болу керек деген сөз. mn деген ол сандар, айта сандар, кез келген. Бізге қарасаңыз да, мына жерде жиптеңдіп тұр ғой. A векторынан қандай санды алу керек, B векторына қандай санды алу? керек. коэффициенттер ғой, я, я қадымда. Жай ғана коэффициент сонымен не істейміз мына теңдеуді шығарамыз енді бұл бұндай жүйені шығарудың тәсілдері өте көп мысалы ең сондай күшті тәсіл ол мынандай жоғарыдағысын жоғарыдағысын барлығын екіге көбейтіп жіберемін мен әдейі не үшін артында астында төрт нді көріп тұрмыз ғой мен осы екеуін қазірй азайтып жіберемін ндер жойылып кету үшін сонда көбейткен кезде менде не пайда болады он эм қосу төрт н тең жиырма деген теңдеуді аламын мен үстінен Асына тиіспейміз пока не үшін өйткені бұл жақта төрт н дайын тұр енді азайтайық бір бірінен сол кезде сегіз м он м азайту сегіз м екі эм мына екеуі жойылады бестен жиырмадан бесті азайтсақ он бес демек М деген сан қаншаға тең болып тұр жеті бүтін оннан беске немесе жеті бүтін екіден бірге ал сонымен жеті бүтін екіден бір деген көріп тұрсыздар ма үш жерде тұр яғни бізге әлі нді табу керек Егер бірақ жерде тұрса, біз әнді таппай бегіліп жүгерек едік. Енді әмді алып келіп, қоя салай қайтада мұсағы, мұна жерге қояқ. 7 жарымды 10-ға көйтсек 75 болады. 4 әнді қосамыз. Тең бұл ой, 4 әнді жерде. Тең бұл керек 20-ға. Бұл жерден 4 әнді тең болады. А, минус. Так, да, мұна жерде мен істедім. Тұрсы шаруатым ба? Қайтадан әмдіп жас қойтым, мұна жерде. 4 әнді так тең болады минус 55 кема? ма қанша болайын деп тұр ма? минус 55. бес сонымен ән тең болады минус мына жерде елу бесті төртке бөлеміз ол бізде 13 үш бүтін төрттен үш болайын деп тұр ма так көрейік иә сонда жауабы мінекей д болайын деп тұр екен